Армыста 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуанша Саңғызы. 2040 жылы Транскаспи теңіз бағыт арқылы тасымалданатын жүк көлемі 470 мың контейнерге дейін көбею мүмкін. Қазақ-Қытай билігі екел арқылы өтетін тасымалдау қызметін одан әрі дамытуға ниетті. Қос тарап өткен жылы Бейжіңде келісім құжатын жасаған болатын. Бүгін мәжіліс депутаттары Қазақстан мен Қытай үкіметтері арасындағы Транскаспи халықаралық көлік бағытын дамыту жөніндегі келісімді ратификациялады. Сондай-ақ құжат арадағы жүк тасымалдау уақытын екі есеге қысқартуға мүмкіндік бермек. Ол үшін мемлекеттер өтпелі транзитті декларациялау процесін автоматтандыру арқылы шекаралық шектеулер мен тексерістерді азайтуға ниетті. Келісім автомобиль, темір жол және теңіз көлік түрлерін тиімді пайдалануды, жүктерді тасымалдау үшін қолайлы жағдайлар жасауды, сондай-ақ аталған дәлізге транзиттік қосымша көлем тарту үшін екі елде логистикалық орталықтарды дамытуды көздейді. 23 жылдың қорытындысы бойынша Каспи арқылы жүк тасымалдау көлемі 22 жылмен салыстырғанда 65% өсті және 2,7 миллион тоннаны құрады. Автокөлікпен тасымалдауға қатысты жаңа келісім Қытаймен арадағы алыс-берісті үдетіп, еліміздің логистикалық әлеуетін арттырмақ. Көлік тасымалдаушылары одағының пайымынша құжат Қазақстан арқылы транзиттік тасымалды 2-3 есеге ұлғайтуға сеп болады. Шығыстағы көршімен арадағы көлік қатынасы қазір қандай деңгейде? Жаңа келісім тасымалдаушылар үшін несімен тиімді? Бақыт Топтаева толығырақ тарқатады. Жетісу облысындағы кеген бекеттер арқылы өтетін көлік саны жыл санап артып келеді. Мәселен, 2 жыл бұрын Қытай мен Қазақстан арасында тәулігіне орта есеппен 1600 көлік қатынаса, былтыр 2200-ден асқан. Биылдың өзінде тәулік сайын екі арада 2300 автомобиль қатынайды. 2022 жылы Алакөл ауданындағы достық бекетін жаңғырту жұмыстары қолға алынған, қазір онда монтаж жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Жобаның жалпы құны 15 миллиард теңге құрады. Жоба шеңберінде Алакөл кеден бекетінің 8-ден 6 жолақы дейін кеңейтіледі. Өткізу қабілеті тәулігіне 8 ретке дейін, яғни 200 автокөліктен 1600 автокөлікке дейін ұлғайтылады. Құрылыс жұмыстары 2024 жылы қыркүйек айына аяқталуға жоспарланып отыр. Арадағы автокөлік логистикасын дамытуға Қазақстан да, Қытай да мүдделі. Сондықтан қос мемлекет 92 жылғы келісімді жаңартып, заман талабына сай өзгерту енгізуді көздеген. Құжаттың ратификациялануы бір қатар мәселенің түйінін шешіп бермек, дейді Қазақстан көлік тасымалдаушылары одағының өкілі. Біріншіден, жүк тасымалдаушылары жаңағы өз жүктерін А нүктесінен Б нүктесіне тікелей жеткізгендіктен, біріншіден олардың пайдасы артады деп ойлаймын. Өйткені оған дейін айтқанда екі тасымалдаушы жаңағы бір жүкті жеткізу үшін екі тасымалдаушы қатынасқан болатын болса, өйткені қазақ тасымалдаушысы жаңа шекараға дейін ары қарап Қытай азаматын тасымалдап өзінің точкасына апарса, мысалы жүк жаңағы жүк тасымалдауға кеткен шығын былай бөлінетін болса, сол жаңағы сол табысын тікелей өзі ала алады. Жалпы Қазақстан мен Қытай арасындағы тасымал көлеміне үңілер болсақ, пандемиядан кейін жағдайдың біршама оңалғанын байқауға болады. Былтыр арадағы көлік тасымалының көлемі 1 миллион 800 мың тоннаны құраған. Ендігі меже 2028 жылға қарай экспорт-импорт тасымалын 4 миллион тоннаға жеткізу. Транзиттік тасымал көрсеткіші де осы шамалас. 2023 жылы 50% артып, 2 миллион тоннадан асып жығылған. Алдағы 4 жылда 5 миллион тоннаға жеткізу көзделіп отыр. Автокөлік тасымалына қатысты екі ел арасындағы келісінің тағы бір тиімділігі қағаз бастылықтың азаюы. Бұдан былай электронды форматтағы рұқсат қағазымен қатынауға мүмкіндік берілмек. Бұл ретте 30 күнге дейінгі визасыз режим тасымалдаушылардың жұмысын оңтайлатқанын айта кету керек. Бақыт Топтаева, Шыңғыс Қалден, Наурызбай Қырманғазы, 24 кезет. Қазақстан мен Қытай үкіметтерінің халықаралық автомобиль тасымалдары туралы келісім құжаты мәжіліс депутаттарының қарауына енді. Оның мақсаты екі ел арасындағы транзиттік әлеуетті арттыру мен сауда-экономикалық қатынастарды одан әрі дамыту. Сондай-ақ бұл құжат көлікпен тасымалданатын жүктердің көлемін ұлғайтуға мүмкіндік бермек. Қазір тасымалдаушы компанияның бас директоры бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Қуанышбек мырза, қайырлы күн. Қайырлы күн. Еліміздің транзиттік әлеуетін арттыру үшін не істеу қажет? Жалпы бұл саланың дамуын не тежеп тұр? Бүгінгі таңдағы проблемаларға тоқталды. Проблема емес, енді шешілуге қарастырылатын мәселелердің бірі ол шекара бақылауын оңтайландыру және де қосымша таможенный кедендік терминалдарды көбейту. Және де енді бүгінгі таңда жол мәселелері шешіліп жатыр, бірақ та
енді Шарал достық арасындағы каньондағы жол бойындағы жаңағы жол бамперлері дейміз ғой, соларды қарастыратын болсақ, және де Каспий теңізіндегі тереңдету мәселесі, транзитті ұлғайтуға бізге көмектесетін сол мәселелерді шешетін болсақ бүгінгі таңда. Қазақстан мен Қытай арасындағы автомобиль тасымалдары перспективаларын ұлғайтудың тағы қандай амалдары бар? Транзиттік перспективаларды ұлғайтуда тағы да мәселелердің бірі ол жаңағы Европа елдерінің қосымша бланктарды без дозвольной система десек, бланксыз тасымалдау мәселесін шешетін болсақ, бұл барлығымыздың жаңағы жолымызды ашатын еді бүгінгі таңда. Қуанышбек мырза, сұхбатыңызға рахмет. Жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Қоғамға қауіп төндірмейтін экономикалық құқық бұзушылықтар қылмыстық кодексін алынып тасталады. Бұл туралы бүгін мәжілісте заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің мүшесі Абзал Құспан мәлімдеді. Мәжіліс тиісті заңды әкімшілік құқық бұзушылық кодекске енгізілетін леспе түзетулермен екінші оқылымда қабылдады. Сондай-ақ экономикалық контрабанда мен кедендік салықтарды төлеуден жалтаруға қатысты айыппұлдар көлемі артты. Соған сәйкес қылмыстық кодекстің 234-ші бабы бойынша жауапкершілік 10 мың айлық есептік көрсеткіштен 20 мың айлық есептік көрсеткішке ұлғайтылады. Депутат бұл заң жобасы бизнес қауымдастықтың мүддесін қорғауға бағытталғанын атап өтті. Депутаттар қылмыстық кодексінің 234-ші және 236-ші баптары бойынша қылмыстық жауаптылықтың басталу шегін ұлғайтты. Атап айтқанда, бұл баптарды қылмыстық сипаттан арылту, белгілі бір жаза үшін жауапкершілікті жеңілдетуді көздейтіндіктен, біз ол баптар бойынша санкцияларды да қайта қарастырдық. Ал 236-ші бап бойынша біз санкцияларға тиіспей, тек міндетті тәркілеуді алып тастадық. Өйткені баптың өзінде кедендік баждарды төлеуден жалтарғаны үшін ғана жауаптылық көзделген, яғни бұл жерде тәркіленуге жататын зат жоқ. Астанадағы 9 элиталық моншада жас қыздар сексуалдық әрекеттерге мәжбүрлі түрде тартылған. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілдері хабарлады. Адам қанауымен айналысқан қылмыстық топтың негізгі фигуранттары қамауға алынды. Осыған ұқсас жағдай өзге өңірлерде де тіркелген. Мысалы, Шымкент пен Петропавл қалаларында жас қыздарды жыныстық қатынасқа мәжбүрлеген ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері ұсталды. Жалпы адам саудасына қатысты 49 жағдай тіркелген. Соның 9-ы кәмелетке толмағандарға қатысты. Ал бірқатар өңірде әлеуметтік осал топтардан шыққан адамдарды қайыр сұрауға мәжбүрлегендер ұсталды. Қарағанды қаласында мүгедектерге қоқан-лоққы және күш көрсетіп, олардың қайыр сұрауға мәжбүрлеу бизнесін ұйымдастырған адамдар тобы ұсталды. Қылмыскерлер өз құрбандарының есебінен жылына 10 миллион теңгеге дейін табыс тауып отырған. Осыған ұқсас қылмыстық топтардың әрекеттері Ақтөбе, Алматы және Маңғыстау облыстарының аумағында әшкерленді. Барлық қылмыскерлер құрықталды. Үкімет ауыл медицинасын дамытуға шамамен 40 миллиард теңге бөледі. Премьер-министр арнайы қаулыға қол қойды. Қаржы емхана салуға және ескі ғимараттарды жаңғыртуға жұмсалады. Ұлттық жоба шеңберінде 600-ден аса медициналық санитариялық алғашқы көмек нысандарын салу көзделген. Бұл іске мемлекет басшысының жолдауда жүктеген тапсырмалары арқау болып отыр. Одан бөлек қаражаттың бір бөлігі арқалық перзентханасындағы күрделі жөндеуді аяқтауға, Степногорск, Атбасар, Балқаш, Шиелі аудандарындағы ауруханаларға бағытталады. Биылғы жылдың бар болғаны 4 айында балалардың қатысуымен 1500 жол апаты тіркелген, ал былтыр 700 жағдай болыпты. Өкінішке орай көлік қақтығыстары артып барады, себебі ағылған көлік көп. Ал 3 ай демалысқа шыққан балалардың қауіпсіздігі қалай болмақ? Толырақ тілшімізден білейік. Ойын баласын үнемі бақылап отыра алмайсыз. Өкініштісі жазатайым оқиғалар болып жатады. Соның алдыңғы қатарында жол көлік апаты тұр. Жақында ғана Ақтөбеде көлік жүргізушісі велосипедпен келе жатқан баланы қағып кетті. Салдарынан бірінші сынып оқушысы жарақат алып, медициналық мекемеге жеткізілді. Көлік жүргізушілері ауладан шығу кезінде қасынан велосипедшінің өтетіне дайын болу керек. Велосипедші жаяу жүргіншіге қарағанда жылдамырақ. Өйткені ол шамамен 20-30 км/сағ жылдамдықпен қозғалады. Әсіресе іргелес тұрған үйлердің арасы немесе арка арқылы шығу кезде жүргізушіге барынша мұқият болу қажет. Себебі мұндай жағдайларда велосипедшінің
Алдынала байқау мүмкіндігі өте аз. 2023 жылы 700 жол апатында балалар зардап шекті. Ал биылғы 4 айда бұл көрсеткіш 1500-ға жетті. Оның ішінде 51 бала опат болып, 1700-ге жоқ бала жарақат алған. Мопедпен 300, велосипедпен 3 жол көлік оқиғасы тіркелген. Қарапайым қағидаларды сақтау, оның ішінде велосипедті айдау басқару, электросамокат басқару, мопед басқару деген сияқты жағдайлар өте көп кездесетін болады. Себебі балалар қазіргі таңда сабақтан босап демалғаннан кейін олар сәйкесінше осы нелерін көлік құралдарын түрлерін, яғни жаңа айтып отырмыз, самокат, велосипед, соларды пайдалануға тырысады. Сәйкесінше оларды қай жерде қалай қолдану керек екендігі жөнінде естерінен шығармаса, мәселен велосипедті көше жол тораптарына кішкентай балаларға басқаруға болмайды. Елде әр төртінші жол апатында балалар зардап шегеді. Әсіресе белгіленбеген жерден жолды кесіп өту, қалтарыстардан жүгіріп шығу сынды жағдайлар жиі орын алады дейді мамандар. Зарина Капабл Хамит Бөлікбаев, 24 кезет. Бүгін бітімгерлер күні. Алғаш 1948 жылы Біріккен ұлттар ұйымы келісімге келе алмай кикілжіңге барған елдер арасында бітімгерлік жасауға бекініп миссия құрды. Сол жылдан бастап бүгінге дейін ұйым бірліктің символына айналды десек болады. Соның құрметінде 29 мамыр бітімгерлер күні болып бекітілді. Біздің елде 2000 жылдардан бері бұл бастамаға қоян қолтық араласып келеді. Маңызды миссияларға атсалысты, ал биыл қазақстандық жеке құрам өз алдына тапсырма орындау мәртебесіне ие болды. Осы уақытқа дейін 600 отандасымыз ұйым операцияларына қатысты. Айта кетейік, наурыз айында 139 қазақстандық әскери қызметкер Голан жотасына жіберілді. Голан биіктерінде Біріккен ұлттар ұйымының ажатуды бақылау жөніндегі күштері миссиясының құрамында қызмет атқарып отырған 139 Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің дайындалған әскери қызметшісі бар. Миссияның мандатына сәйкес біздің бітімгерлер қарама-қарсы тараптар арасындағы атысты тоқтату режимін сақтау жөніндегі міндеттерін атқарады. Кофе таңсық ас болмай қалды. Үйде де, түзде де, кез келген жерде қол жетімді. Жұрттың осы қоңыр сусынға бой үйреткені сонша жаяулап та, көлікте келе жатып та ішеді. Қай бұрышқа бұрылсаңыз да, алдыңызда мимындалап кофе шығады. Ең бастысы, бұрын кофені өз елдерден импорттап келсек, енді өзіміз экспорттауға көштік. Мәселенің аужайын тілшіміз баяндайды. Ұйқымыздан ояну үшін кофе, түскі үзілісте де кофе, досымызбен де жайлы кофеханада кездескенді жөн көреміз. Қалай десек те, кофе қалалықтардың өміріне дендеп еніп кетті. Происходит такая тенденция, то что растет. Бүкіл әлемде кофе тұтынушылардың саны өсіп, кофе бизнесінің өркендеу тенденциясы байқалады. Мысалы, Қазақстанда бұл кәсіп жыл сайын 20%-ға өсіп жатыр. Соған сәйкес халықтың тұтыну көрсеткіші де жоғарылауда. Бұл сусынға жұрт толық үйренді десек болады. Десекте, кофені ішу тәртібі мен мөлшерін біліп, кері әсер етуіне жол бермейік дейді мамандар. Кофені негізі таңертеңгі уақытта 9:30-нан 11:30 арасында тұтыну керек. Тек аш қарынға ішуге болмайды. Міндетті түрде таңғы аспен қан қысымы жоғары кісілерге кофені қабылдауға болмайды. Және жүкті әйелдерге 14 жасқа дейінгі балаларға мүлде қолдануға болмайды. Елордада қазір 692 кофехана жұмыс істеп тұр. Ал сәуір айында 2 ГИС қосымшасынан бұл орындарды іздеушілердің саны 415 мыңнан асқан. Ай сайын бұл көрсеткіш көбеймесе азаймайтын сыңайлы. Сондықтан болар, елімізде кофе импорты да өсіпті. Дәлірек айтсақ, 2023 жылы Қазақстан басқа елдерден 3100 тонна кофе сатып алды. Бірінші орында Ресей 1100 тонна, екінші орында Бразилия 823 тонна, одан кейін Италия 426 тонна, Нидерланды 122 тонна, Германия 88, Колумбия 60, Эфиопия 58 тонна. Тіпті шикізатты сатып алып, өз елімізде өндіретін шағын зауыттарда жұмыс істейді. Сондай өндірістің бірі ең алғаш рет 2009 жылы Қарағанды қаласында ашылыпты. Кофе экваторлық аймақтарда өсетіндіктен біз шикізатты еуропалық импорттаушылардан сатып алып, дайын өнімге айналдырып, кофеханалар, мейрамханалар, тіпті жеке адамдарға жеткіземіз. Біз Қазақстандағы алғашқы өндірушілеріміз. Соңғы 5-6 жылда қатарымыз көбейіп кетті.
Ал соңғы жылдары Қазақстан тек кофе импорттаушы емес, аз көлемде болса да Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Әзербайжан, Монголия секілді мемлекеттерге экспорттаушы елге де айналған. Мысалы, 2023 жылы Қазақстан жалпы құны 829 мың долларға 70 тонна кофе сатылды. Мөлдір Молдағали, Қали Несіпбаев, 24 кезет. Оңтүстік Кореяның Гванчжоу қаласында Қазақстан корейлеріне арналған көрме ашылды. Онда өткен ғасырдың 30 жылдарынан сыр шертетін мұрағаттық фотолар мен бейне материалдар ұсынылған. Келушілер негізінен Алматы және Қызылорда облыстарында өмір сүрген корей диаспорасы туралы біле алады. Қазір Алматыда жұмыс істейтін әлемдегі жалғыз корей театры, бұрын Венгичи деп аталып келген республикалық Корей Илбо газеті туралы материалдар да бар. Фотосуреттерді 30 жыл бойы белгілі корей ғалымы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті профессоры Герман Ким жинаған. Көрмені Қазақстан корейлері қауымдастығы ұйымдастырды. Біздің еңбек мигранттарының көп бөлігі қазір Гванчжоуда тұрады. Олардың әке-шешелері немесе ата-әжелері бұрын колхозда істеген. Бұл көрмеге шетелдегі кәрістердің өміріне қызығушылық танытатын оңтүстік кореялықтар да осында ақша табу үшін келгендер де бас сұғады деп ойлаймыз. Сегодня мы показываем всему миру, что Қазақстан достық пен ынтымағы жарасқан ел. Ал бұл көрмеден ең қиын кезеңде кәрістерге қол ұшын созған қазақтардың жақсы қасиеттерін көреміз. Қазақстандағы кәрістер осындай қамқорлықтың арқасында аман қалды. Ақышта Қазақ этномұражай көрмесі ашылды. Оны Нью-Йоркте кәсіп жүргізетін жерлестеріміз ұйымдастырған. Көрме енді қаланың Бруклин деген ірі ауданындағы ғимаратта тұрақты өтіп тұрмақ. Көрменің алғашқы күні адам көп жиналатындықтан ұйымдастырушылар этномұражайдың ашылу салтанатын Бруклиндегі саябақта өткізді. Игі бастаманы қолға алып, өз қаржысына Қазақстаннан экспонаттарды алдырған Назарали Бименов, кәсіпкер, қазақтың бай мәдениетін бүкіл Америкаға таныстырғысы келеді. Нью-Йорк қаласы бойынша тұрақты болады. Қазір ол шаралар тоже атқарылып жатыр. Америка Құрама Штаттары бойынша арнайы мен осы этномұражайға екі спринтер көлігін өзім бөлдім, өзімнің шаруашылығымнан жылжымалы түрде мобильді этномұражай болады. Қазір этномұражай қорында қазақтың салт-дәстүріне қатысты және тұрмыс тіршілігінде қолданған көптеген жәдігер жиналған. Ер тоқым, қамшы, садақпен қатар астау, кесе, қымыз, піскен күбі бар. Тіпті 19-шы ғасырдағы келсапты да көруге болады. Келген жастар өздері де білмейтін нәрсенің аттарын сұрап жатыр. Әли бауырымыз біраз жәдігерлер жиналған. Міне мына жерде ескі көне аспаптар бар, қобыз бар, жетіген бар. Тағы басқа заттар, наумен қала үйнеттіп, асықтарды көріп әтір, ошақта туылған шейде қазақтың балалары. Сондықтан бұл өте мақтануға тұрарлық затты бөлеймін. Американың адамдарына көрсет, осында тұратын тұрмақты. Өзімізді қазақтар келген мені, басқа ұлттар келген адамдарға осыны көрінен жасаға әте алып келді. Өз көзбен көргенде жақсы ғой, сүгіреттен көргенде. Соны көріп тамашалап жатыр, халқымыз соған мақтанады. Этномұражай алдағы уақытта да жаңа жәдігерлермен толықтырылатын болады, дейді ұйымдастырушылар. Мысалы, көрмеде сувенир кигіз үй тұр, болашақта оның шынайы түрін Қазақстаннан арнайы алдырту жоспарда бар. Айжан Сыдықова, 24 кезет, Америка Құрама Штаттарынан. Өскеменге ағылшын тілін үйрету үшін барған америкалық мұғалім 3 айда домбыра ойнауды меңгеріп алған. Массачусетс штатынан келген 24 жастағы Колин Ланфьердің күй қоржында қазір 10-ға жоқ шығарма бар. Өз атына ұйқастырып Көлбай деген қазақша есім алған педагогпен тілшіміз Ердана Ержанұлы жолығып қайтты. Әбдімомын Желдібаевтың ерке сылқымын домбырада күмбірлетіп отырған бостондық мұғалім Колин Ланфьер. Қазақстанға Фулбрайт бағдарламасымен былтыр 42 келген. Ағылшын тілінен сабақ беріп жүріп, төл аспабымызды 3 айда меңгеріп алған. Бұған дейін гитарада ойнаған америкалық домбыраның қос шегінен осыншама күй төгілетіне аң-таң болған жасырмады. I love how simple it is. It's only two strings. Домбыраның қарапайымдылығын қатты ұнаттым. Екі шегі болса да сондай әдемі әуезді күйлерді ойнауға болады. Бұл аспаптағы шығармалар да әртүрлі, екпінділер де, ерекше қағысты шертпе нұсқалар да бар. Диапазоны да осынша кең болады деп күтпеген едім. Қазір гитарада емес, домбырада жиірек ойнайтын болдым. Қуаты мен киесі бар аспап.
Дәулет Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан техникалық университетінде сабақ берген Колин домбыра мұғалімнен де шәкірттерінен де біраз қазақша үйреніпті. Жазғы демалыста тілашар кітабын сатып алып, үш ай бойы қазақ тілінен сауатын арттырмақшы. Себебі келесі оқу жылында Өскеменге оралуды көздеп отыр. Студенттері де ізденімпаз ұстаздың көмегімен ағылшын тілі бойынша едәуір ширап қалғанын айтады. Негізінде ағылшын тілі ол мен ойымша басты нәрсе, барлық инженер білуі тиіс, және ең қажетті дүние программированияда. Өйткені барлық курстар, барлық программирование тілдер, олар барлығы ағылшынша. Ол келмесе, мен ойымша, мен ағылшыншам сол деңгейде қалушы еді. Өйткені ол ең бірінші ағылшын сөйлейтін адам болды. Колин сияқты тағы 21 америкалық мұғалім Қазақстанның біршама білім ордаларында 9 ай бойы ағылшын тілінен сабақ берген. Бүгін шәкірттері оқу жолын қорытындылап, Астанада ағылшынша дебат сайысында кім мықтыны анықтады. 19 университет арасынан түркістандық студенттер бірінші орынға ие болды. Алғашқы рет өткен сайыс енді жыл сайынғы дәстүрге айналады, дейді шарада қазылық еткен ақштың Қазақстандағы елшісі Дэниел Розенблюм. That's also a competitive process. Студенттер арасында дебатты ұйымдастырудың негізгі мақсаты өзекті мәселелер бойынша ағылшын тілінде ойын анық жеткізіп, пікір таластыруға баулу. Соның арқасында тілдік қабілеттері дамиды. Бұл сайыста 9 айлық ағылшын тілі курстары да студенттерге ғана емес, екі жақтың оқытушыларына да пайдалы болды деп ойлаймын. 4 мұғаліміз 2 жылға қалып отыр. Тіл үйретушілердің тағы бір толқыны алдағы қыркүйекте келеді деп күтіп отырмыз. Білім берудің екі жақты процесс екені көпшілікке мәлім. Ұстаз да, шәкірт те бір-бірінен мол дүниені үйрене алады. Ал екі арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға үлес қосуы, оның пайдасын еселей түсетіні сөзсіз, дейді шараға қатысқандар. Осылайша Қазақстан ақш ынтымақтастығы тағы бір жемісті жобамен толығып отыр. Ердана Ержанұлы, Қалин Есіпбаев, 24 кезет үшін. Осы атқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.